Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы тұздар гидролизі. Тұздар гидролизі деген сөз, демек тұздардың сумен реакцияға түсіп, айырылуын айтылады. Демек реакциядан кейін тұздар екі түрлі өнім түзу керек екен. Ал енді оған дейін шамалы бір білімді реттеп алсақ, ең алдымен су алдыңғы сабақтарда біз диссоциациялану теориясын өткен кезде қышқыл негіз тұздардың диссоциациялануын көрген едік. Енді суда ерімейтін заттар немесе судың өзі аз мөлшерде болса да диссоциацияланады. Сонда диссоциацияланған кезінде, су диссоциацияланғанда аз мөлшерде сутек катион мен гидроксид иондар түзіледі. Енді су молекуласын иондарға ажырататын болсақ, сутек катионы мен гидроксид топ анион түзіледі. Екеуінде моль саны біреу болды, демек таза судың құрамындағы сутек иондарының концентрациясы мен гидроксид иондарының концентрациясы бір-біріне тең болады. Енді заттарды суда еріткен кезде осы таза судағыдай гидроксил сутек катион мен гидроксид аниондарының концентрациялары бірдей болатын болса, бұндай ерітіндіні бейтарап орта деп атайды. Демек сутек иондарының концентрациясы гидроксид иондарының концентрациясына тең болып қалса, демек ол бейтарап орта. Егер гидроксид иондарының концентрациясының мөлшері көп болса, былай бастайын, ол жердегі мәтінге мән бермейік. Сутегі иондарының концентрациясына қарағанда гидроксид иондарының концентрациясы көп болса, онда орта сілтілік орта. Демек сілтілік орта. Сутегі иондарының концентрациясы гидроксид иондарының концентрациясынан көп болатын болса, мөлшері, онда бұл қышқылдық орта деп айтылады. Демек, ерітінділердің ортасының бейтарап, қышқылдық және сілтілік орта болуының негізгі себебі ерітіндінің құрамындағы сутегі катион мен гидроксид аниондарының мөлшеріне байланысты екен. Тең болса бейтарап, гидроксид иондарының мөлшері көп болса сілтілік орта, сутек иондарының мөлшері көп болса қышқылдық орта болады екен. Мысалы ретінде натрий хлоридінің ортасы бейтарап, мырыш хлоридінде қышқыл, калий карбонатында сілтілік орта көрсетеді екен. Бұны біз алдағы уақытта не үшін бұлай көрсетілуін мен танысып шығамыз. Енді бұлардың осындай бейтарап, қышқыл, сілтілік болуының негізгі себебі тұздар сумен әртүрлі әрекеттесуіне байланысты. Тұздың құрамындағы қайсы анион әлсіз болса, сол су молекулаларының құрамындағы бөлшектерді біріктіріп алып, нәтижеде ортаның қышқыл, негіздік немесе бейтарап болу соған байланысты. Демек, тұздар сумен алмасу реакциясына түседі екен. Сол алмасу реакциясы кезінде жүретін реакцияны тұздар гидролизі деп атайды. Гидро су, лиздис ыдырау. Демек, тұздардың сумен қосылу реакциясының нәтижесінде айырылу реакцияларын айтады. Тұздардың гидролизін білу үшін ең керегі, маңыздысы бұл күшті негіздер мен күшті қышқылдарды білу, және олардың тұздардың табиғатына да мән беру керек. Күшті негіздер нелер? Күшті негіздерге негізінен бірінші А топша элементтерінің гидроксидтері жатады. Литий гидроксиді, натрий гидроксиді, калий гидроксиді, рубидий, цезий, Франция радиоактивті зат, оны алмай қойдық. Бірақ осылардың ішінде ең жиі қолданылатын натрий мен калий, сондықтан мына екеуін білсек жеткілікті. Негізі түсініп алсақ өзімізге жақсы, жаттағаннан гөрі. Екінші А топша элементтерінен суда еритіндері, яғни кальций гидроксиді, кальций, стронций, барий. Мына осылар күшті негіздерге жатады. Қалғандары күшті әлсіз негіздерге жатқызамыз. Суда ерімейтіндер әлсіз электролиттер. Ал енді күшті санаулы ғана, бірінші А топша элементтері жатады екен, барлығы. Екінші А топшадан бериллий мен магнийден басқа металдардың гидроксидтері күшті негіздерге жатады. Мына осылай түсініп алсақ, алдағы тапсырмаларды орындауды өзімізге жақсы. Ал енді күшті қышқылдаршы. Күшті қышқылдар, күкірт қышқылы, азот қышқылы,
Odan keyin tuz qishqili. Negizi o'sha uchevi g'ana qo'llaniladi. Negizi qo'shimcha men qo'shib qo'yayin. Brom sutiyek qishqilin, yod sutiyek qishqilin. Mana bular kuchli qishqillar. Qolgan qishqillarning barlig'ini alsizga жатқызайық. Negiz o'rtacha qishqillar bor, ularni alsizga жатқызaveraylik. Sebebi o'rtani aniqlov biz uchun ma'quldir. Al endi har qaysini jeki-jeki to'xtalsak. Misolga natriy karbonati. Birinchi metalda kuchli negizlarning ichida izlaymiz. Natriy bor ekan. Demak, natriy bu kuchli negiz. Karbonat ioni kuchli qishqillarning ichida yo'q, demak, yo'q bo'lsa, alsiz qishqil bo'lgan. Agar negiz kuchli bo'lib, qishqil qaldig'i alsiz bo'ladigan bo'lsa, onda o'rta suvdagi suvli eritindisi bu tuzning o'rtasi negizlik o'rta ko'rsatadi. Demak, siltilik o'rta. Siltilik o'rta. O'rta siltilik dedim, bundan o'zib silayın. pH'ning ma'ni 7 dan ulkan bo'ladi. Nemesi sutdagi ionlarining konsentratsiyasına qaraganda gidroksid ionlarining konsentratsiyasi ko'p bo'ladi. Demak, kuchli negizdan alsiz qishqildan tuzilgan tuzlar. Ikkinchi misolga kuprum xloridi. Ta'birlarni aytib ketishim kerak. Agar ikkovining biri alsiz bo'ladigan bo'lsa, bunday tuzlar gidroliz denadi. Gidroliz denadi. Agar anion alsiz bo'lsa, anion bo'yicha deb aytiladi. Kation alsiz bo'lsa, kation bo'yicha deb aytiladi. Endi ikkinchisini kerak. Kuprum S4 olsam, немесе kuprum xlor ekan nima? Mis kuchli negizlarning ichida yo'q. Demak, bu alsiz negiz. Xlor tuz qishqili, demak, qishqillarning ichida bor. Kuchli qishqil. Demak, qishqil kuchli bo'ladigan bo'lsa, onda o'rta qishqildiq. O'rta qishqildiq. pH'ning ma'ni 7 dan kishi bo'ladi. Nemesi sutdagi ionlarining konsentratsiyasi gidroksid ionlarining konsentratsiyasidan mo'lcher ko'p bo'ladi. Ikkovining birivi ne qishqil ne tuz alsiz bo'ladigan bo'lsa, bunday tuzlar gidroliz denadi. Gidroliz denadi. Kation alsiz bo'lganlikdan kation bo'yicha gidroliz denu deb aytiladi. Uchinchisi, natriy xloridini olsam. Natriy xloridi, natriy kuchli negiz, xlor tuz qishqili, alsiz kuchli qishqil. Agar ikkovi de kuchli bo'ladigan bo'lsa, onda o'rta betaraf bo'ladi. O'rta betaraf. pH'ning ma'ni 7 ga teng. Sutdagi ionlarining konsentratsiyasi gidroksid ionlarining konsentratsiyasına teng bo'ladi. Ikkovi de kuchli bo'ladigan bo'lsa, bunday tuzlar gidroliz denmaydi. To'rtinchisi. Misolga alyuminiy sulfidi. Alyuminiy kuchli negizlarning ichida yo'q, demak, alsiz negiz. Ko'kurt sulfid ioni kuchli qishqillarning ichida yo'q, sol sebep bo'ldi alsiz qishqil. Agar ikkovi de alsiz bo'lsa, onda o'rta betaraf bo'ladi, eritmaning o'rtasi. pH'ning ma'ni 7 ga teng deb qarashtiramiz. Nemesi sutdagi ionlarning konsentratsiyasi bir-birine teng, mo'lcherlari teng. Ikkovi de alsiz bo'lgandan gidroliz denadi. Alsiz negiz bilan alsiz qishqildan tuzilgan tuzlar to'liq gidroliz denadi. To'liq gidroliz denadi. Endi kation bo'yicha, anion bo'yicha ikkovi de alsiz bo'lganlikdan ari kation bo'yicha. Ari anion bo'yicha gidroliz denadi.
Demek dostlar, tuzlar tabiatına байланысты, құрамындағы қышқыл мен сілтінің tabiatına байланысты олар күшті негізбен әлсіз қышқылдан түзілген, әлсіз негізбен күшті қышқылдан түзілген, күшті негізбен күшті қышқылдан, әлсіз негізбен әлсіз қышқылдан түзілген тұздар болып жіктеледі екен. Осы құрамындағы бөлшектердің табиғатына қарай, яғни қайсысы екеуінің біреуі әлсіз болатын болса, демек ондай тұздар гидролизденеді. Екеуі де күшті болып қалса, ондай тұздар гидролизденбейді. Екеуі де әлсіз болса, толық гидролизденеді екен. Ондай гидролиз реакциялар соңына дейін жүре береді. Енді жеке тоқталып кетейік. Демек, маңыздысы күшті негіздер мен күшті қышқылдарды жаттан білу шарт. Енді байқасақ мына жерде күшті негізбен, қазір айтып кетіппіз, күшті қышқылдан түзілсе тұздар, ондай тұздар ерітіндісі бейтарап болады, себебі екеуі де теңдер. Натрий жоғарыда көрдік, күшті негіз, хлор күшті қышқыл. Әрқайсысына тоқталып отырмайын. Калий нитратта күшті, барий хлорид күшті. Бұл ерітінділерді енді. Лакмустың өзінің түсі күлгін, бірақ мектеп баспасындағы оқулықта сия көк деп жазылыпты. Мен басқа оқулықтардағы сияқты күлгін түсті әдейі жақсан ішіне жазып қойдым. Демек, егер бейтарап орта болатын болса, лакмус өзінің түсін өзгертпейді, түсі өзгермейді. Енді әлсіз қышқыл мен күшті негізден түзілген тұзды, мысал ретінде калий карбонатын алатын болсақ, бұл жерде көмір қышқылы әлсіз, калий гидроксиді күшті. Негіз күшті болғандықтан, сілтілік орта болады. Сілтілік ортада лакмус көк түске, фенолфталин таңқурай түске боялады. Ал енді ерітіндіде демек, сілтілік орта болғандықтан гидроксид иондарының мөлшері артық болып келеді. Осының гидролиз реакция теңдеуін жазып көрсек. Калий карбонатының гидролизін жазу үшін су қосамын. Ыңғайлы болу үшін, оқулықтағы емес, ыңғайлы болу үшін суды сутегі катион мен гидроксид ионына бөліп жазып аламын. Маған ыңғайлы болу үшін. Енді реакция теңдеуін жазған кезде бірінші күштін анықтап аламын. Калий күшті ма, карбонат анионы күшті ма? Калий күшті. Егер тұздың құрамындағы күштісі бірінші тұрса, осы элемент атомының біреуін алып тастап, орнына жақшаның ішіндегі бірінші элемент қоямыз. Калий екеуі еді, біреуін алып тастаймын, орнына сутек қостым. СО3 қосылған, бөлініп шыққан калий жақшаның ішіндегі екінші гидроксид ионымен байланысып, калий гидроксидін түзеді. Бұл гидролиздің бірінші сатысы. Бізде көбінесе осылардың молекулалық теңдеуінде коэффициенттер қосындысын сұрайды. 1 қосу 1 тең 4. Көбінесе, егер металл мен қышқыл қалдығын екеуі де бірде эквиваленті, үш валенті болып қалмаса, әрдайым молекулалық теңдеуде коэффициенттер қосындысы 4-те тең болады. Енді екінші саты, толық иондық теңдеуін жазсақ. Толық иондық теңдеуін жазған кезде тек қана күшті бөлшектерді иондарға ажыратамыз. Калий күшті болды, калийді ғана иондарға ажыратамын. Қалған жеріне тиіспейміз. Сонда калий екеу, 2 калий плюс, қосылған карбонат ионы, қосу су, қайтымды процесс бұл, калий катионы, қосылған гидрокарбонат ионы, қосылған калий, қосу гидроксид ионы. Бұл толық иондық теңдеу. Коэффициенттерін санап кетсек, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Демек, толық иондық теңдеуде коэффициенттер қосын 8-ге тең екен. Қысқартылған жазған кезде тек қана күштілерді жойып тастаймыз, калийлерді жойып тастаймыз. Калий, немесе ұқсас иондарды. Сонда карбонат ионы су молекуласымен әрекеттескен кезде су молекуласынан сутекті өзіне біріктіріп алады. Нәтижеде ерітіндіде гидроксид иондарының мөлшері көбейіп кетеді да, pH-тың мәні 7-тен үлкен, орта сілтілік болып қалады. Бұл реакция негізінен 2 сатыра жүреді. Енді екінші сатысымен астына жазуға әрекет жасайын. Так, ол үшін карандашты өзгертіп алдым. Екінші саты. Бірінші сатыда түзілген тұзды, қышқылдық тұзды. Екінші сатыра және
су молекуласымен қосатын болсам, калийдің екінші калий кетеді, орнына сутек келеді. Нәтижеде H2SO3 көмір қышқылы мен калий гидроксиді түзіледі. Байқап тұрған болсақ, молекулалық теңдеуі және коэффициенттер қосындысы 4-ке тең. Мына жер 8 еді, қысқартылған ион теңдеуінде коэффициенттер қосындысы 4-ке тең. Молекулалық теңдеу жоғарыдағы сияқты тек қана күшті иондарға дыратамыз, қалғанына тиіспейміз. Әлсіз электролиттер иондарға дырамайды. Калий плюс қосылған HCO3 минус қосу HOH көмір қышқылын иондарға дыратпаймыз. Қосылған калий катионы мен гидроксид анионына. Коэффициенттер қосындысы 1, 2, 3, 4, 5, 6. Демек, екінші сатыдағы қысқартылған толық ион теңдеуінде коэффициенттер қосындысы 6-ға тең екен. Қысқартылған тек қана калийлерді қысқартып жіберсек, гидрокарбонат ионы қосылған су шығады көмір қышқылы мен гидроксид ионына. Демек, ерітіндіде және гидроксид ионы қалып кеткендіктен pH-тың мәні 7-тен үлкен. Енді қысқартылған ион теңдеу коэффициенттер қосындысы және 4 болды. Демек, байқап тұрған болсақ, екі реакцияда да толық иондық молекулалық теңдеуде коэффициенттер 1-дей 4-ке тең, қысқартылған иондық теңдеуде коэффициенттер 1-дей, тек қана толық иондық теңдеуінде өзгеше болады екен. Егер, демек жаттап қалуға болады. Егер тұздар екі сатыда гидролизденетін болса, молекулалық және қысқартылған ион теңдеуінде коэффициенттер қосындысы 4-ке тең екенді, ал толық иондық теңдеуде бірінші сатыда әрдайым 8-ге, екінші сатыда 6-ға тең болады. Қашан? Егер тұздар екі сатыда гидролизденіп, не металл катионы немесе қышқыл қалдық анионы біреуі бір валентті болса ғана, осы шарт есте қалсын. Екеуі екі валентті болса, онда өзгеріп кетеді. Сөйтіп, әлсіз негізбен әлсіз қышқылдан, демек әлсіз қышқыл мен күшті негізден түзілген тұздар гидролизденгенде қышқыл қалдықтары, мына қышқыл қалдығы сумен реакцияға түсті. Қышқыл қалдықтары молекуласындағы сутек иондарын қосып алады. Гидроксид иондары босап шықты. Сол себепті ортаны сілтілік орта деп атаймыз. Келесі. Күшті қышқыл мен әлсіз негізден түзілген тұз. Мұнда жоғарыдағы сияқты көріп шықсақ, мырыш хлоридінің, мырыш бұл жерде, мырыш гидроксиді әлсіз негіз, тұз қышқылы күшті қышқыл. Су қосатын болсақ, демек, енді екіншісі күшті, хлор күшті. Егер екіншісі күшті болса, онда жақшаны сол ионнан біреуін алып тастаймыз, хлор атомынан біреуін алып тастаймын, орнына екіншісін қоямын. Бірінші күшті болса, біреуін алып тастап, біріншісін қоятын едік. Екіншісі күшті болса, жақшаның ішіндегі екіншісін қоямын. Сонда мырыш гидроксохлориді қосылған, бөлінген сутек, бөлінген хлорид ионы сутекпен қосылып H хлор түзеді. Бұл жерде хлор күшті болғандықтан, диссоциациялан теңдеуін жазған кезде тек қана хлорларды бөліп жазамыз. Мырыш катионы қосылған, хлорид ионы, қосу су молекуласы, мырыш гидроксо ионы және хлорид ионы, сутек катионы мен хлорид иондар. Бұл жерде ұқсас иондар хлор болғандықтан тек қана хлорларды қысқартсақ, қысқартылған иондық теңдеуінде мырыш катионы қосылған су, мырыш гидроксо ионы мен сутегі катионы қалды. Бірінші теңдеу молекулалық теңдеу коэффициенттер қосындысы 4-ке тең, толық иондық теңдеуінде коэффициенттер қосындысы 8-ге тең, қысқартылғанда 4-ке тең. Жоғарыда да көрген едік алдында. Демек, екі сатыда гидролизденетін болса, немесе металл мен қышқыл қалдық екеуінің біреуі екі валентті болатын болса, екі сатыда гидролизденеді, бірінші сатыда міндетті түрде 8-ге тең. Толық иондық теңдеуінде. Қалғандар өзгермеді. Әлсіз катион бұл жерде мырыш болды. Мырыш катионы су молекуласынан гидроксо топты өзіне байланыстырып алды да, нәтижеде сутек иондар босап шықты. Ерітіндіде сутек иондар болатын болса, ортаны қышқылдық деп атайды. pH-тың мәні 7-ден кіші. Ал енді екінші сатысын жалғастырсақ, мырыш гидроксохлоридін және су қосатын болсам,
Екінші хлор кетеді, орнына гидроксид топ келеді. Сөйтіп, мырыш гидроксиді пайда болды. Қосу тұз қышқылы. Демек, коэффициенттер қосындысы 4-ке тең. Толық иондық теңдеуін жасам, тек қана күшті қышқыл қалдығын ғана иондарға ажыратамын. Мырыш гидроксид ионы қосылған хлорид ионы. Қосамыз суды. Шығады мырыш гидроксидімен. Тұз қышқыл иондарға ажырайды. Тек қана аниондарды қысқартып тастасақ, ұқсас иондарды. Сонда қысқартылған иондық теңдеуінде мырыш гидроксид ионы мен мырыш гидроксиді және сутегі катионы қалды. Демек, ерітіндіде сутек катионы қалып кетті. Сол себепті ортақ қышқылдық pH-ның мәні 7-тен кіші. Толық иондық теңдеуінде коэффициенттер қосындысы 6-ға тең, қысқартылғанда 4-ке тең. Демек, 1 мен 3 өзгермеді. Тек қана екіншісі өзгерді. Егер тағы қайталаймын, металл мен қышқыл қалдығының біреуі еківалентті, біреуі бірвалентті болса, бұндай тұздар екі сатыда диссоциацияланады. Бірінші сатысының толық иондық теңдеуінде коэффициенттер қосындысы әрдайым 8-ге тең, екіншісі 6-ға тең. Сол кезде теңдеулерді жазып отыру шарт емес. Демек, қорытындылап келіп жатырмыз. Алсыз негізбен күшті қышқылдан түзілген тұздар гидролизденгенде металл иондары су молекуласындағы гидроксид иондарын қосып алады. Нәтижесінде сутек иондары босап шығып, қышқылдық орта түзіледі екен ерітіндіде. Келесі. Енді екеуі де әлсіз болып қалсашы. Әлсіз негізбен әлсіз қышқыл болатын болса, бұндай тұздарды гидролизге ұшырайды. Гидролизге ұшыраған кезде соңына дейін жүреді бұндай тұздардың гидролизі. Сонда толық әрекет етсе алюминий гидроксид тұнбаға түсіп, шіріген жұмыртқасы газ бөлінеді. Алюминий сульфидінің толық гидролиз теңдеуі, демек алюминий сульфидіне су қосатын болсақ, алюминий гидроксидіне H2 түзіледі екен. Көбінесе қышқыл негіз тұздардың ерекшелік кестесінде бұндай тұздар арнайы минус белгісі қойып қояды. Бұл деген сөз, бұндай тұздар жоқ немесе оңай ыдырап басқа заттарға айналып кетеді. Сонымен достар, ескерілетін нәрсе. Тұздар өте көп, бірақ солардың ішінде суда еритін тұздар ғана гидролизденеді. Тапсырма берген кезде суда ерімейтін тұз болса, бірден шығарып тастау керек. Қалғандарының әлсіз күштілігіне қараймыз. Демек, гидролизденбейтін нелер күшті қышқыл мен күшті қышқылдан түзілген тұздар, сонымен қатар суда ерімейтін тұздар ғана. Тұздардың сонымен ерітіндіде болу үшін мынандай. Гидролиз нәтижесінде бастапқы заттарға қарағанда әлсіз электролит түзіледі. Не әлсіз қышқыл, не әлсіз негіз. Металдың немесе қышқыл қалдығының әр ионымен судың бір молекуласы ғана әрекеттеседі. Жоғарыда жаздық, бір молекуласы ғана әрекеттеседі. Гидролиз реакциясы қайтымды, бірақ бұл жерде кейбір тұрақсыз тұздардың мысалдарынан басқа, мысалға мына жерде көрдік, алюминий гидроксиді, алюминий сульфиді түзілген кезінде ол екі затқа ыдырап кетеді екен, сол себепті бұндай реакциялар қайтымсыз болып келеді. pH-тың мәніне де ескеру керек енді, pH-тың мәні. Сулы ерітіндіні сипаттау үшін ортаның ерекшелігі pH мәні қолданылады. Егер pH-тың мәні 7-ден кіші болса, қышқылдық орта, 7-ге тең болса, бейтарап орта, 7-ден үлкен болса, сілтілік орта болады екен. Индикаторлардың түстерін жазатан білу шарт. Демек, лакмус бейтарап ортада. Лакмустың өзінің түсі күлген, бірақ тағы қайталаймын. Мектеп баспасындағы оқулықта сия көк деп берілген. Қышқылдық ортада лакмус қызыл түсті, демек, сілтілік ортада көк түсті. Мысалға, натрий карбонаты десем, бірінші күшті негізбен әлсіз қышқылдан түзілген, pH-тың мәні 7-ден үлкен, орта сілтілік, демек, мына ерітіндіде лакмус көк түсті болады. Немесе фенолфталин таңқурай түсті болады. Осылай анықтайды. Келесі фенолфталинді дәл осындай pH-тың мәні. Фенолфталин түсі өз түссіз. Қышқылдық ортада, бейтарап ортада түсіз болады, тек қана сілтілік ортада таңқурай түсті. Лакмус сілтілік ортада көк түсті еді, қышқылдық ортада қызыл еді. Метил оранж бейтарап ортада қызыл сары. Қышқылдық ортада қызғылт, бірақ мектеп баспасында күлген деп берген.
Al siltilik ortada sara tusli bo'lib keladi. Mümkündiginçe buna kulgünge, siyakökge men bermeymiz. Tez kurastırgan ustazlarımız demek oslarga da köngül böletin çıgar. Negizden lakmusda kulgön, bir taraf ortada metal aranjda kızgıl tep karastıramiz. Mana osымен dostlar, tuzdardın gidrolizi degen taqarip ayasındağı bilimdi jetelleri üçün bugungi dayındalgan sabağımız ayaqtaldı. Demek sağ bolayık. Sabah ayaqtaldı dostlar.